Қоңыз деген осы нәрсе. Процедиттің емі. Ішінде 25 штук салдық. Бірінші 3 күн бір-бірден ішесіздер. Бірінші 3 күн. Одан кейін 3 күн екіден ішесіздер. Одан кейін 4 күн қатарынан 3 талдан ішесіздер. 5 күн дем аламыз. Енді бұл жағындай курстың жартысы ғой. Екінші жартысын алған кезде ары қарай тағы да шестер жаңағы. 3 күн 2-ден, 3 күн 3-ден, сол 2 күн 4-ден. Мынау курстың жартысы. Бұны ішкен кезде неге жаңағы қоңызды жаңағы мына сары қанаттарын алып тастап, қоңыздың сары қанаттарын алып тастап, қалған денесін жаңағындай сирақтарын түгел саусақпен үгітіп уатып шыныға, сосын жылы су құямыз и күніне таңертең бір ақ рет таңғы астың алдында жарты сағат бұрын осыны ішіп аламыз. Сол қолдану өте оңай, қарапайым әсері өте жақсы. Суық пу ырың мірің бәрін шығарады ағзадан. Бірақ енді ауыртады, сразу айтып қояйын. Досым, әбден қысылған болсаң, әбден қажыған болсаң, уақыт жоғалтпашы. Бар жоқ саған 18 күннің ішінде қайтадан өзіңнің бұрынғы қалпыңа, одан да мықты жағдайға жетуге болады. Осы алтын қоңыз бізде бар. Курс лечения 40 штук. 40 данасын алып ішу керек саған. Қалай ішу керек, бәрін мен саған видеода айтып түсіндірім, тағы да түсіндіріп беремін. Одан түсіндіруден мен ерінбеймін. Маған хабарлас. Жаңа профильге кіресің, сол жерде жаңағы қаласаң позвонить деген кнопка бар, қаласаң ватсаптың сілтемесі бар. Қалауыңша. Қайсысын етсең де мен бармын. Әрқашанда саған жауап беруге мен асығамын. Бірақ сен өзің жоғалтпа.